Яңалық телевидение хайферінда башқы тілінді әдірленген яңалықтар сығарылышы. Студияла Лиана Билалова хаумығығыз. Икі күн 31-сі ғынуар, 1-сі февраль яңауылда Бейік Ватан хоғышында еңеудің 75 елығына арналған еңеу салюты Республика халық ижады фестивалі барды. Онда Башқұртыстан Республикасының 2 қалағы һәм 6 районының ижади коллективтары қатнашты. Еңалды хәрби һәм хеҙмәт даны монументы янында Стәрлетамаҡ ҡалаһында яндырылған төп капсуланан мәңгелек утты яндырыу тантанаһы үтте. Һәм шулай уҡ төп капсуланы Ҡыйғы районына тапшырып, утты Илеш, Дүртөйлө, Ҡалтасы, Краснокама, Тәтешле райондарына һәм Нефтекама, Ағыҙел шәһәрҙәренә таратылды. Мәңгелек утҡа сәсәктәр һәм виноктар һалыу тантанаһы тамамланды. Еңеү салюты конкурсының концерт программаһын Мираҫ бейеү ансамбле асты. Бірінсілерден болып конкурста Нефтекама қалағының ижади коллективтары қатнашты. Сағу, номердар, бейу, ердар һәм шылық экранда Бейік Ватан хоғышы ветерандары сығышы аша Нефтекамалылар үсіп келген буынға хоғыштың барлық ауырлықтарын еткерігі тұрышты. Концерт программы қадағында біті қатнашысылар да өз геройдары портреттары менен сәхнеге сықты. Зал уларды басып алқышланы. Бұл күнді Яңауыл сәхнәһендә Ағыҙел, Илеш һәм Дүртөйлө артистары сығыш яһаны. Ә икенсе күнгә үҙҙәренең сығыштары менән тамашасыларды Ҡалтасы, Тәтешле райондарының ижади коллективтары һөйөндөрҙө. Яңауыл районы башҡорт теле һәм әҙәбиәт йылы уҡытыусыһы муниципаль конкурс сектәрендә 29 ғинуар Моҡсинов исемендәге гимназияла конкурсант ҡатнашыусыларҙың асыҡ дәрестәре үтте. Шарттарға ярашлы һәр уҡытыусы баланы ҡыҙыҡһындырып, яңы материалды уңышлы үҙләштереүгә йәлеп итеп, һайлап алған темаһын максималь асыҡларға тейеш. Конкурстың жюри составында район мәктәптәре уҡытыусылары һәм мәғариф идаралығы вәкилдәре. Шулай яңа уртауыл мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Алхоу Әсәтова башҡорт алфавиты темаһына дәрес күрһәтте. Был этапты тамамлауға конкурсанттарды киләһе һынау, мәғариф сәйәсмәндәренең түңәрәк өҫтәле эшендә лидерлыҡ сифаттары потенциалын демонстрациялау һәм мастер-класс эшендә методик әҙерләү көттө. В рамках конкурса «Учитель года Янаульского района» проходит у нас конкурс «Учитель года башкирского языка и литературы Янаульского района». Всего в конкурсе участвует 3 учителя башкирского языка и литературы нашего района. Сегодня мы смотрим открытые уроки по башкирскому языку и литературе в 3-5 классах. Участвуют из 3 школ, из школы села Ямады, Нового Артаула и гимназии имени Муксинова. Учителя высшей категории, первой категории. Во время проведения урока мы основное обращаем внимание, правильно ли поставленная речь учителя, во-первых, потому что это основное требование, можно сказать. Потом, соответствует ли материал уровню детей, все ли построен ли урок методически правильно. Вот это основные моменты урока, можно сказать. Алдағы сюжетебыз героиняһы ҡыш уртаһы булыуына ҡарамаҫтан тәҙрә төбөндә томат үҫтереүгә ирешкән. Был уның күптәнге хыялымы, әллә инде күптән түгел барлыҡҡа килгән мауығыумы? Алдағы видеоматериалдан ҡарап белерһеҙ. Рәмзия апай Сафина менән беҙҙең тамашасыларыбыҙ таныш тип әйтергә кәрәк. Дары үләндәрен үҫтереп, кешеләрҙе дауалап, үҙенең ярҙамын тәҡдим итеп, изге эштәр башҡарып ғүмер итә ул бөгөндә. Йәйен күп вақытын бақсаһында үткәрергә яратҡан Рәмзия апай ҡышын да тик ултырмай. Тәҙрә төбөндә ул файдалы үҫемлектәр үҫтерә. Быйыл үҫемлектәр менән генә сикләнеп ҡалмаған ул. Менә бит аның искитәрлек, менә күпме помидор бирергә тейеш, менә бу өлөшләре күрәсеңме? Менә шыға тора, үсә тора, помидорларына тора. Қызықлы сорт. Нефтекамскийдағы келіндәшем яшәй. Аңа ул бақшаға йөрөй алмай. Аяклары ауырта. Аңа кызы бу помидорның орлыгын табып бергәндә, менә әнкәй тәрәзә төбендә үстер, шуларның помидорын ашап тор, үстереп тор дип, һәм шуның белән канәгатьләнә инде, бакчага сине көн сайын машина белән йөртә алмыйбыз дигән. Кызы бизнесмен инде. Сортының исемне фәләнен әйтмәгән. Мин бер бардым, помидорлары кызарып бара. Қашан? Әйе, қышына. Икенші бардым, помидорлары қып-қызыл. Мен айтам, шамғая, бұларны ашы тұрасың, үсе тұралар ма бұлар? Мені ашы тұрам, үсе тұрам, внуклар келгесі әлі аны шүкіле бітірелер, ол тағы оңадан тағы үсе дей. Тағы қызара, әне шолай дей.
бәйбен әйтәм, мен ада бирінде бұның ұрлығын. Алып қайттым да, ұтырттым. Ұтыртқаным ол бек қызық болып, қуақ олып өсті. Қызым білен интернет аша, мұның сортының есімін таптық, үзіліп. Онда көрсетілген мешта сорты. Шулай қуақ олып өсті, зұррақ сауытқа ұтыртырға керек. Хәм өсі тұра, бұтақлар жібәрі тұра, қуақ олып өсі. Бейк өсімей. Ең бейгі шул 45-30 40 сантиметр тересігіна бұла дейілген. Башта бәлі керек сауытта болса, анан зұррақ сауытқа ұтыртырға да мүмкін. Ең башта зұр сауытқа ұтыртырға қошалмай. Башта бәлі кей сауытта өстересің де, анан зұр сауытқа көшересің. Шынки тіге ұрлық юғалдырға мүмкін біргене бір түп, өсәу екенді бір түптен. Шының үшін өстіріп мұна өзіме бек қызық болды да базарға алып шықтым. Базарда оның қызықлығы помидоры бек көп болды. И ұшында рассадасын алып шықтым, рассадасын тілеп алдылар енді. Байтақ сатып кірдім бұл күні. Қызығы үшін ол. Тұтып қарайлар бұл шын помидор ма, или... Ойыншық қана ма? Не, пластмассадан ясалған ма дейлер, оның шынапта яфрағы да ялтырай біраз зұр сауытта өстірілгеннен сап. Мен ашылда гүл өскен кіп өсе де өсе, бір нәрсесі де. Удобрение неде, терезе түбінде өскен гүлге неге, нендей удобрение сибесің енді. Тем более ошарға болса, ұл помидорға, мен ұшақлы помидорға неше қанға удобрение сибесің. Әзірекіне күл солам да қуарсуы білен өстірем мен аларына, қуарсуы сибем. Алып кіріп үретем де. Тәмі өзіме ашады, біраз балырақ. Бік мотор, бік көңілі. Оны ашап тұйдым деген сөз түгілінді ол. Қызық үшін? Қызық үшін ол. Міне балашаға келе, әйме көрсетірге қызық. Онасын қунақ шақырасың екен үзді салатыңның тәрілкі тересіне тізіп қой, бек матур ешінді, бек күңілі. Анасын тәрізі яныңа барам да мен аларыны бұлайтып сүйген көбік үшілімді. Аның ісінің тәмнелігі сың әлі қыш күні, ісі таралай үйге. Қыдында табиптар зоб ауыру бар екенлігін әйткес, Рәмзи апай өзінің бар білімін ішке еңіп, дару өлендерін пайдаланып, оны операциянан құтқарып қала. Көп китаптар оқып, газета журналдар алдырып, бай мағлумат туплап, түрлі аурударды несі хәм нендей дару өлендері мінен еңірге кәрекілігін, ол қайбір табиптардан да көбірек білеті хәкті ялғыш болмады. Оқусыларды білімлі етуге бағышланған тұрмыш жылындағы тәжірибе оға, әлі бұл қала кішілерге дауалану елдарын аңлатуға ярдам ете. Хәрбір өлендің өзінің ейер вақыты, хақлар ұрыны, файдағы тия тұрған органдары, хәм әлбітті өзінің характері өзін сәлігі бар. Мұна осы индийский лук. Мұна мұның яфрағы жылылық бере, ісілік бере. Астанда өзім радикулитқа бірген әсіртті менді мұнаға. Шуның яфрағын аласың да, изесің де, и шуны қуясың. Қойсы түшіңді сенің радикулит. Бір 15 минутқа қадар шыдарға тиешсің ісілігіне. Пішіре шуңды қызу бере. Аннан басыла шул. Әне шуңа шыдасаң, син тірілдің деген сіз. Яндырға мажат, оның үшін шүгіндір, яки бәрәңге неге білен, теркадан өткересің де. Тұшы білен, қабағы білен. Әйе, шуның біле оралаштырасың. Оралаштырғаш, ол қадар дейістіпесі яндырлықты болмайынды. Ол теге нәрседер үміт етіп болған кіші үшін түгіл ол. Ол шынды өсімліклер біле қызықсынған кіші үшін енді болай еткенде. Шушы қызым тірілгеннен соң, өзім бейтәлі истоп білен тірілгеннен соң, бұран қиялына асмадан, мен өзім истоп деген өлем біле тірілдім деп есәплім енді. Тірілдім деп есәплім. Шынки, менің балашаға шақтан ұқыл аллергия шері болған. Соғыш жылларында ұрманға барып, жилекіні жия башлау білен, нәрсәдір, нендейдір жилек қапқа жүгіріп қойтқанымны білем, тәнімні қызыл басқанын білем, қатыққа бұйап, әрі қызыл жүрғанға түріп ташлағанын білем. Шул жылдардан келген шир ол аллергия әлі көп өсімліклерге, әлі неде предметларға дару.
стиральный порошокларга, сабыннарга, мамык шәлләренә, кизитекләргә, бияләләргә, газета яңа типография исләренә, тагын нәрсәләренә бик күп. Хәтта нашушок помидорга да булды ул минем. Бакчага барып, помидорны ашый башлау белән уже тәнемә кызыл чыга башлаган иде. Шуларны иссоп дигән үлән белән дараланып, шулардан тирелгәч, ничектер сүз бирдеп дип әйтәүк бетерә алмыйм, но кешеләргә шулай ук ярдәм итәрмен дигән мәгънә уемда калды. Бик күп еллар бит инде мин бу шөгыл белән шөгыльләнәм. Бер 25 ел больницага бармадым бит инде. Най, картлык сире белән теге нәрсә дип әйтәләр әле? Анализлар үтәргә кушалар олы кешеләргә. Диспансеризация? Диспансеризацияга чакырдылар да, шунда баргач сөйләп көлдердем врачларына. Мен әйтәм, менә ни, үзегез килә аласыз инде миңа дип. Зоптан менә бирәләр бит инде, әймә операцияга. Менә әле үземдә лисицидә бер хатын дип әйтәм бит инде, менә тагы дару алып китте дә әле эше. Ну, үткән атнада настойка алып китте, шул белая лапчатканы кан. Профессор, да, а как это так получается-то? А как это так получается? Да, ведь утро Рэмзи опады. Мы нам айтмадым, у нас только влян лечиться и ткенем не дей. У меня, да, ике таблетка на бирюлы ишерга кушады. Какой такой ике таблетка? Да, мин хазыр юртана да ишмим Рэмзи опа уже, да. Теге, уже терли пара. Зоб балекейленген, анализлар айбетленген. Профессор әйтәди, а как это так получилось-то? Чем вот еще лечить из тебя әйтәди? Татарстандың Алабуға районында туып, ғұмырының күп үлішін яңа алда өткерген Рәмзия Зүлмаған қызы, күп елдар ісінде топланған білімі менен башқалар менен дә бүлішірге әдір. Бақсала өстірген қайбыр өсімліктәрімді тезгіне таба алмай қыз тебіздің керайыне. Оның көвік дару үләндәрі менен қыдықын осылар мүрежіғат етхіндер деген тілегін білдірді ол. Біздің районда еңеудің 75 жылығына арналған еңеу буындары еңауыл район проекті сектерінде өткерілген қыр почтағы фронт концерт бригадалары фестивалі старт алды. Фестиваль ел атағына теклем дауам етесек, хәм ол хәр ауыл білемелері, ұйышмалар хәм учрежденияларда өткерілесек. Конкурс үдесіне фронт хаттарын әділеу, концерт бригадаларының сығышы, мәңгілік ұт капсулағын хәм қыр почтағы сумкағын икенсі қатнашусыға тапшыруды ала. Біріншілерден болып өзәрінің сығышын мәдәни ял ету өзәге артистары көрхәтті. Thank you.
Ошының менен яңылықтардың бүгінгі шығарылышы тамам, хау болығыз. Четвертого февраля ожидается пасмурная погода, снег, ветер юго-западный 5-7 метров в секунду. Атмосферное давление 733 миллиметра ртутного столба. Температура воздуха ночью -1, -3, днем +1, +3 градуса. По данным МЧС, в республике ожидается облачная погода, мокрый снег, днем с дождем. Местами налипание мокрого снега на провода и деревья, гололед, снежные заносы, снежный накат, гололедица. Ветер южный, юго-западный 8-13 метров в секунду, местами порывы до 18 метров в секунду. Температура воздуха ночью 0-5, днем +3 до -2 градусов. Янаульскому телевидению требуется корреспондент. Умение грамотно излагать свои мысли, иметь внятную речь и телегеничную внешность – основные требования к претенденту. Приглашаем всех 8 февраля принять участие в 38-й открытой всероссийской массовой лыжной гонке «Лыжня России». Также будет организован забег на 1945 метров, посвященный 75-летию Победы. Место проведения – лыжная трасса в районе Сабантуй. Регистрация участников с 10 часов, массовый старт в 11:15, старт по дистанциям ГТО в 11:45. Справки по телефону 544-37. Все помнят? Никто ничего не забыл? Завтра! Завтра у меня день рождения! Хотите оригинально поздравить своих близких, родных и друзей? Мы можем сделать любое поздравление по вашему желанию. Поздравления на дни рождения, юбилеи, свадьбы. Воплощаем любые идеи. Вам надо всего лишь позвонить по номеру 528-71. Человек может бесконечно смотреть на три вещи. Как горит огонь, как бежит вода и как работают другие люди. Красиво, если это не связано с бедой. Это все можно увидеть на пожаре. Будьте осторожны при обращении с огнем. При пожаре звоните в единую службу спасения по телефону 01. Мобильная связь 112.